Сақтандырушылар биылғы жылдың 8 айында өткен жылдың қаңтар-тамызымен салыстырғанда 6.6% көп сыйақы жинаған. Осы аптада мамандар өздерінің кәсіби мерекелерін атап өтіп, өткен жұмысты қорытындылады. Еліміздің сақтандыру нарығындағы басты үрдістер жайлы бүгінгі бағдарламадан толығырақ біле аласыздар. Армыстар эфирде әлеует бағдарламасы. Қаңтар-тамыз айлары аралығында 200 миллиард 400 миллион теңге сақтандыру сыйақылары жиналған. Оның ішінде міндетті сақтандыру бойынша 49 миллиард 800 миллион, өсім 7%. Өз еркімен жеке мүлкін сақтандырғандар 54 миллиард 700 миллион теңге, өсім 1,9%. Өз еркімен жылжымайтын мүлкін сақтандырғандар 95 миллиард 700 миллион. Өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда өсім 9,3%. Жалпы сақтандыру бойынша сақтандыру сомасы 150 миллиард 900 миллион теңгеден асты, өсім 4,8%. Биылғы жылы көлік иелерінің міндетті сақтандыруы бойынша жағымды үрдіс байқалады. Сома 26 миллиард 300 миллион теңге болды. Өсім 17%. Ал медициналық сақтандыру бойынша сыйақы көлемі 18 миллиард 100 миллион теңге. Өсім 7,4%. Сондай-ақ мүлікті сақтандыру 47 миллиард 300 миллион. Өсім 15,5%. Жүктерді сақтандырудан түскен сыйақы 4 миллиард 100 миллион теңгені құраған. Өсім 45%. Өткен жылмен салыстырғанда автокаска бойынша сыйақылар көлемі 10 миллиард 700 миллион теңге. Теңгеге дейін азайған. Төмедеу 3,2%. Жалпы сақтандыру компанияларының төлем көлемі 8 айда 51 миллиард 800 миллион теңгені құраған. Өсім 16,7%. Оның ішінде міндетті сақтандыру бойынша 17 миллиард 900 миллион. Төмендеу 1,7%. Жеке мүлкін ерікті түрде сақтандырғандар 20 миллиард теңге. Өсім 15,3%. Жылжымайтын мүлкін ерікті түрде сақтандырғандар 13 миллиард 800 миллион теңге. Өсім 57,2%. Жалпы сақтандыру секторында жұмыс істейтін компаниялар төлемі 41 миллиард 900 миллион теңге. Өсім 24,4%. Өз өміріңізді, денсаулығыңызды, демалысыңыз бен мүлкіңізді сақтандырасыз ба? Елімізде сақтандырудың қандай түрлері аса танымал? Елорда тұрғындарына сауалнама жүргізіп көрген едік. Көз салайық. Мен өзім алсам енді астына мініп жүрген көлігімді сақтандырам жылда-жылда. Енді оның ішінде жылда бәлен жыл болды сақтандырып жүрмін. Енді жыл сайын проценті азайып отырады. Жүргізген жылына байланысты, стажыға байланысты, соған процентімен азайтып отырады. Жалпы мен ойлаймын, сақтандыру нарығы біздің елімізде енді-енді дамып келе жатқан сияқты. Жақсы дамыған секілді ғой, өйткені қазіргі кезде мысалы қанша көліктердің неге жол апатына түскен жағдайда бірдеңелер көмектерін беріп жатады ғой. Жақсы дамыған, енді көлігіміз бар. Соны сақтандыру компаниясына етеміз. Жалпы қолданамыз қой негізден. Ауылдық жерде тұрамыз біздер. Білем, біздің шаруашылықтар жаңағы өздерінің өнімдерін, сосын техникасын барлығын сол сақтандыру компаниясы арқылы жаңағы арқашанды қолданып жатады. Айта кетейік, жуырда елімізде біріккен электронды сақтандыру полисі пайда болады. Жоба Ұлттық банк, сақтандырушылар және қаржыгерлер қауымдастығымен бірлесіп жасалып жатыр. Сарапшылардың айтуынша, жол картасында саланың дамуы, бәсекелестік ортаның қалыптасуы қаралуда. Электронды полистің іске қосылуы онлайн сақтандыру секторына дем беруі тиіс. Клиенттер уақыттарын үнемдеп, үйден шықпай-ақ полиске тапсырыс бере алады. Отандық сақтандыру компаниялары дүниежүзілік сауда ұйымына кіруден не күтетіндіктерін айтты. Құжаттар әлемдік нормаға келтіріліп біткенше 5 жыл уақыт өтеді. Сондықтан шетелдік компаниялармен нарықта бір деңгейде жұмыс істеу үрдісін реттеуге де бірнеше жыл бар. Бәсекеге қабілеттілікті арттыру, бизнес-процестерді оңтайландыру бүгіннен басталып кетті. Шетелдік сақтандырушылардың бізден артықшылығы жоғары деңгейдегі капитализация, дамыған IT-технологиялар, жоғары класты сервис пен брендтердің әлемге танымалдылығы. Алайда отандық мамандар олардың қызығушылығы корпоративті сақтандыруда екендіктерін айтады. Бөлшек сақтандыруда филиалдарды құру, сату бөлімдерін ашу, агенттік желіні тарту секілді біраз шығындар бар, дейді сала мамандары. Бүгінге менде бар мәлімет осы. Бағдарламаның электронды нұсқасын 24kz сайтынан көре аласыздар. Эфирде келесі көріскенше аман, сау болыңыздар. Thank you.